Армысыздар, бұл қаржылы құқықтық және цифрлық сауатты арттыру қарналған білген абзал бағдарламасы. Қазіргіде ақпарат әуірінде заман ағымынан қалмай бәрін білген дұрыс. Біз түсінікті жатық тілде түсіндіреміз, талдаймыз, пайдалы кеңес береміз. Қазақстанда зейнетке қалай ерте шығуға болады? Әйелдердің зейнетке шығу жасы жақын уақытта төмендей ме? Зейнетақы аннуитетін қалай рәсімдейді? Бүгін осы жайында айтамыз. Қазір Қазақстанда ерлер 63 жасында, ал әйелдер 2028 жылға дейін 61 жасында зейнетке шығады. Қолданыстағы заңда осылай көрсетілген. Алайда елімізде зейнетке ерте шығудың басқа да жолдары бар. 2018 жылға дейін әйелдер құрметті демалысқа 58 жасында шығатын. Бірақ үкімет ерлер мен әйелдердің зейнет жасын теңестіреміз деп зейнетке шығу жасын көтеру туралы шешім қабылдады. Осылайша 2018 жылдан бастап әйелдердің зейнет жасы жарты жылға көтеріліп келді. Жоспарға сәйкес 2027 жылға дейін зейнеткерлік жасы кезең-кезеңімен ұлғайып 63 жасқа дейін жетуі тиіс еді. Алайда бұл өзгеріс қоғам наразылығын тудырды. Бұл мәселе көп ұзамай президентке де жетті. Сөйтіп 2022 жылы Қасым Жомарт Тоқаев әйелдердің зейнет жасын 2028 жылға дейін 61 жас деп белгілеуге тапсырма берді. Артынша тиісті заң да қабылданды. Осылайша 2023 жылдан бастап 2028 жылға дейін әйелдер 61 жасында зейнетке шығады. 5 жылдан кейін зейнеткерлік жас жарты жылға көтеріліп, 2031 жылы 63 жасқа жетеді деп жоспарланып отыр. Сіздердің болашақ зейнетақы мөлшерлеріңіз дәл осы екі көрсеткіштен тұрады. Ол стаж және табыс. Осы екі көрсеткіш көбейтіліп, сіздің пенсияңыздың сомасы шығады. Сіздің пенсияңыз жыл сайын көтеріліп отырады және сізді оны өміріңіздің соңына шейін алатын боласыздар. Сол себепті зейнетке шығатын кісілер үшін болашақ зейнеткерлерге айтарым, құжаттарыңызды алдын ала дайындап, жаңағы доходтың нормасын орындап, жақсы зейнетақы алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Бізде қазіргі таңда зейнетке ерте шығатын бірнеше топ бар. Біріншісі дүниеге 5 бала келіп, оларды 8 жасына дейін тәрбиелеген аналар. 53 жасында зейнетке шыға алады. Екіншісі Семей полигонында өте жоғары радиациялық қатер аймағында 1949 жылдан 1963 жылға дейін тұрған азаматтар. Үшіншісі зейнетақы аннуитетін сатып алған жағдайда. Төртіншісі құқық қорғау органдарының қызметкерлері әскери азаматтар. 2024 жылы зейнетақы аннуитетін бекіту үшін ер адамдарда 7,9 миллион теңге, ал әйелдерде 9,9 миллион теңге болуы шарт. Сондай ақ кейінгі қалдырылған зейнетақы аннуитеті де бар. Ерлер мен әйелдер оны 45 жасқа толғанда сатып алуға құқылы. Ол үшін ер адамдардың шотында кем дегенде 7,2 миллион теңге, әйелдерде 9,1 миллион теңге болуы керек. Атау айтып тұрғандай, зейнетақы төлемдері 10 жылдан кейін бірақ 55 жастан бастап қана төленеді. Айта кетерлігі, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан тікелей зейнетақы алған кезде төлемдер салымшының шоттағы ақшасы таусылғанға дейін ғана беріледі. Ал аннуитет рәсімдеген жағдайда зейнетақы төлемдері өмір бойы төленеді. Осы тұста зейнетақы шотындағы жинағы аз ерлі зайыптылар немесе жақын туыстар үшін бірлескен аннуитет барын естен шығармау керек. Егер де ерлі зайыптардың біреуі қайтыс болған жағдайда, жаңағы екінші мүшесі өмірінің соңына шейін сол ақшасын алай береді. Ең жақсы жері осы. Және осы совместно аннуитетті жаңағы туысқандары, жақын туысқандардың арасында да жүзеге асыруға болады. Мысалы, ағасы мен інісінің арасында, мысалы, екеуі бір-бірін шоттарын объединять етіп, сол страховой аннуитетті жасауға болады. Мамандар зейнетке шығуға алдын ала дайындалуға кеңес береді. Халыққа қызмет көрсету орталықтарына тапсырғанға дейін құжатты жарты жыл тіпті одан көп уақыт бұрын дайындап қою керек. Алдымен жеке куәліктің көшірмесін тапсырасыз. Одан кейін банк шотының нөмірін қатесіз жазу керек. Жұмыс орнының табысы туралы және міндетті зейнетақы жарналары туралы анықтамалар қажет. Еңбек кітапшасын сканерлеп тіркеу керек. Әртүрлі санат бойынша зейнетке ерте шығатын азаматтарға әскери билетті, неке туралы куәлікті және балалардың туу туралы куәліктерін өткізу қажет болады. Егер еңбек өтілін растайтын құжат болмаса, мұрағаттық анықтама мен сот шешімін ұсынуға болады. Біз айтқан осы мәліметтер кәдеге жарайды деп сенеміз. Бүгінге осы қаржылай, құқықтық және цифрлық сауатты болайық. Әрине, бұл үшін бәрін білген абзал. Аман болайық.